Сосын мына ақымақ надан қазақтардың ішінде енді ата жұртқа қарап үрсек, немесе ата жұрттан бағытымызды бұрсақ, Серікжанды қараласақ Қытайға жағамыз дейтін бір немене ауғым қалыптасып қапты. Әй сұмырайлар, ай сұмырайлар, ай. Ол Қытай дейтін қалық, Жүнзібау чушын ем буан дейтін қалық. Бұл оның ұлттық нанымы. Олар әкесі алмаған кекті баласына үгіттеп кететін, оны бір керемет, бір асыл қасиет деп ұлт ретінде дәріптейтін халық. Ал қазақ не дейді? Өлетұғын тай үшін, көшетұғын сай үшін желкетерін құрысып ағайынмен ұрыспа, ата кегің болса да алдыңа келіп тұрған соң бұрынғыны қуыспа дейді. Аса кеште қоя бер бұрынғыны қуыспа дейді. Көрдің бе? Қазақ қандай, Қытай қандай? Қытай кекшіл халық. Сен бітті, сен ата жұртқа келіп бір рет арыз бердің ба? Сен ата жұртқа келіп жаңағы бір жиынына қатынастың ба? Туысым қамалып еді, айттың ба? Бітті болды, сен енді 100 жыл Қытайдың жауысың ол. Ол жағымпазда, жағымпаздан бақ түгілі барып Ши Жинпиннің әжетін нанға жағып жеп, Ши Жинпиннің малайы боп, құлы боп, соның шошқа қорасында шошқа боп қорсылдасаң да жақпайсың. Осыны қазаққа түсіндіру керекпіз. Қытай қазақты неге жіберді? Қазақ бүкіл туысының суретін көтеріп шығып еңіреп, бүкіл дүние жүзінде менің туысым қайда деді. Менің жақыным қайда, отбасым қайда деді. Қытай енді бұл қазақтың үнін өсіру үшін жалғыз ғана амал туысын жіберу керек екен деді. Енді ол қамап жатыр, туысы жоқ қазақты. Енді ол қыспақ қалып бөлшектеп, сатып алатынды сатып алып, үргістетінді үргістеп, ата жұрттың үнін өсірсек, Қазақстандағы қазақ осындай бір бастамашы топтан ата жұрт сияқты рухани жол бағыт нұсқап тұратын таза, өте тактик, өте дұрыс, ұрымтал Қытайдың жанды жерінен ұстайтын халықаралық саяси күресте жетілген осындай бір жетекші топты бытшыт қылсақ, надан халық сонымен өзімен өзі арып ашып, жаңағы ұстағанның қолында тістегеннің аузында кетеді деп отыр. Біз оған жол бермейміз. Ата жұрттың ақыл парасаты ана Пекинде отырған Қытайдың аталмыш саясаткерлерінен артық болмаса кем емес. Артық болмаса кем емес. Олар отыр ана кезінде мау салып берген феодал патшалықтар кезінде алып қалған жерге ие болып, сол жаңағы дайынды менгеріп отыр. Ал біз жоқтан бар жасап отырмыз. Біз топырақтан илеп герой, батыр жасап отырмыз. Біз сиыршық атында халықаралық герой жасап отырмыз. Атын жаза алмайтын топасты әлемдік халықаралық герой жасап отырмыз. Атын жаза алмайтын топасты 100 рет бізден жақсылық көріп, 101-ші рет бізге қарсы үріп кететін есекті, арсызды, намыссызды Қытайдың қылмысын ашу үшін пайдаланып отырмыз. Өзі Қытайдың түрмесінде қамалғанда қатын балашағасын 3 жыл, 4 жыл біз асырап бағып отырдық. Қытайдан келіп бір-екі рет рахмет айтты, лағманға шақырғанда кетіп бізге қарсы үретін иттерді де халықараға танытқан біз. Әлі күнге дейін жаңағы біз бағып, біз асырап, біз жетілдіріп, өлгелі жатқан жерінен құтқарып, халықараға танытып, сөйткендердің ішінде бізге қарсы үріп, әлеуметтік желіде бізге қарсы өзінше жасырын жазып отыратындар бар. Біліп отырмыз. Оның деңгейі сол бейшараның. Білім деңгейі сол, мінез деңгейі сол, жан рухани деңгейі сол. Бізге одан керегі оның Қытайдан көрген қорлығын ашу болды. Басқа түгі керек жоқ. Ал бізге қарсы үргеннен, бізге қарсы айтқаннан, бізді өсектегеннен, бізге рахмет айта ма, айтпай ма, жақсылығымызды біле ме, білмей ме, ол миллионшы мәселе. Миллионшы мәселе, оны біз бір жағымызға сырып тастаймыз, ол рахмет айтса аспан құшпаймыз, ол бізді жамандаса, өсектесе жерге кірмейміз. Біздің мақсат Қытаймен алысу, болды, бітті. Қазақты құтқару. Күшік асырап итеттім. Ол балтырымды қанатты, біреуге мылтық үйреттім, ол мерген боп мен атты деп Абай жарықтық неге жазды дейсің. Моласындай бақсының жалғыз қалдым, тапшыным деп неге күңіренді Абай? Ол ақиқатта болғандықтан. Ақиқат қашанда ауыр болады. Ұлт үшін күресу қашанда ауыр болады. Жаныңды бересің, басыңды бересің. Зуқаның басы сол үшін шабылды. Оспан сол үшін атылды. Оспанда орай болды Тибет, Кашмир асып шетелде жүріп, Далай Лама құсап рухани көсем болуға. Жоқ,
Ol ölümge özün tıktı. Ol özün ölümge tıgı arkılı bizge mängege Osman Batır dep aytatın, maktanatın, kalıptı terbiyeleytin, ulttı terbiyeleytin. Özgenin altında ana yer bizdiki. Osman sol üşün küröstü. Osman sol üşün kan töktü dep aytatın delil verip kepti. Men Osman'nın sol yerde ölgenine kuanamın. Osman'nın küröskenine kuanamın. Osman Batırımız, Zulka Batırımız, Akbar Batırımız, Seyit Batırımız bolmasa biz bugünkü künde Şıkıs Türkistan'ın ol yeri bizdik edip de kaytıp delil deyitin edik. Delil dey almaydın edik. Akıt Ülümcü Ürümcü'nün türmesinde ölmese Kıtay'dın tepkisinden. Kajıkumar Şabdan Burjuaz Kıtay'dın Komünist Kıtay'dın türmesinde 40 yıl oturmasa Tanjarık Jol'da Kıtay'dın türmesinde 6 yıl jatıp den sağlığından ayrılıp ajal kuşpasa, türme tarihi deyitin adamzattık dengeydeg ülken şıkarmasın dünyaya jariyalap ketpegen bolsa, biz kimimizde aytar edik, nemimizde aytar edik. Osunun bäri kürüs. Osunun bäri kürüs. Sol kazaktın kamışın kürüstü solar. Jameke Batır, Saurık Batır, Tazabek Batırlar Alban Kötülüsün bastap kan geçip orıs ben soğuskandı. Kim üşün? Tağı da kazak üşün. Jaksın bir ansızsa solar orıska barıp, jağınıp, medal alıp, ton jağınıp, jağın mansaptı bolıp sol orıstın bergen akşası men janın saktap kalar edi. Bırak sol orıska jağınan kazakta sol bäri bir 80-90'da ölür edi. Kudaydın barganda kaharına kalar edi. Tozakka janar edi. A, ulti üşün, kazak üşün. Kapır orska karşı kürüstü, ultimizden jüreğinde mängi kaldı. Al Allah'ın dergeyinde derecesi mängi joğarı. Al bugün bizden isteyip jatkanımız sol siyahtı. Jan beretin soğus bul. Basımızda beretin soğus bul. Bizden basımız, bizden canımız joğarda aytılgan Bahadır Batır babalarımızdan artık emes. Onlar osu jolda öldü. Biz de osu jolda ölüge tiyis biz. Al osu jolda ölüge küresuge dayın emessin ba? Nemese Kuday seni, oy saga munday mertebe layık emes dese, seni bizdin joldan ayıradı. Yani sen bizben küresötün, bizben birge bolup en soñgu jeñiske jetetin, en soñgu nüktege jetetin mertebege layık emessin degen söz. Sonduktan biz osu küresti bukun kalıkka ügüttep neticesin beru kerek biz. Taktikanı üretu kerek biz. Ататын кезде атамыз, шабатын кезде шабамыз. Тау айналып артынан соғатын кезде тау айналып артынан соғамыз. Бұғынатын кезде бұғынамыз. Шегінетін кезде шегінеміз. Тарихтан бері соғыс деген солай. Соғысып жатып, келіссөз жүргізіп, келіссөз жүргізіп жатып соғысады. Жоңғар мен қазақ та солай болды. Қазақ пен шуршут те солай болды. Тарихтан бері солай болды. Қазір Украина орысты соғысып жатып, келіссөз жүргізіп жатыр. Америкада Украинаны қолдап тұрып, орыс пен ымыраласып отыр. Sanksiyanı bir yolda salıp yürümey, birisi anağansap, birisi mınağansap, birisi on kolunun tamırını ustap, birisi sol kolunun tamırını ustap otur. Bu ne bu taktika? Adamzattın şındığı osu. Sonduqta mına bizden mına kürüsümüzdegi, kazırgı mına çıkkan, bizden mına çıkkan, ayağasından yıldız bop kağan, ayağasından özün əuliye sezinip kağan, mına topastardın közün aşu gerek biz. Sonduktan bu kürüstün mənime mağınası zor. Sonduktan onu kalı ortasında ügüt kaynaldır gerek biz. Sonu bükül aul aul dastarkanda toy, nazir, sündet toy, anav mınav da bunu dastarkanda talkı bolu gerek. On aytılı gerek. On anav atın jazalmaydın. Her bir savatsızlığında sanasında jetetin dengeyde aytu gerek biz. Onu her bir jıldız aurumen aurup kalgan, her bir lağman degende ata babasının ötkün kandı tarihin, urpağının keleşegin, bugünkü Kıtay'dan temir tek öründe jatkan kazaktın tağdırın otka oray salatın lağman üşün, sonday satkındardın aldı da tağda şıkma uşun osunda bükül kazaktık dengeydi. Esiresi Kıtay'dan gelgen kazaktardın dengeydi talkıga salu gerek biz. Hamas özünün kalkının kanınan, köz jasınan, kasretinen akşa jasap otur. Hamas'tın liderlerinin şeteldegi birinin 5 milyard dolar, birinin 3 milyard dolar, birinin birneşe 100 milyon dolar turalı akbaratlardı men anıq şetel akbaratından jariyaladım. Ol tipti batıstık demes neytral akbarat köz. Al olardın Dubai'dagi, Katar'dagi, Saudiya'dagi ülken biznesleri, tirlikleri tur. Hamas akşı jasap otur. Onun liderleri bay.
kırılıp jatkan Arap'tan karapayım kalkı. Nadan topas kalk. Anığı gerek, şını gerek. Obaldı bolıp kırılıp oturgan nadandar, topastar. Neliktir nadan? Olar 48-ci yıldan beri siyasi kürüste bağıtlı katet tañdadı. Mısır'dan sol gözdeki başçısı Sovet'ten iti boldı. Ol sol Egipet Sovet'ten iti boldı da. Oy vay, biz senderge jer alıp beremiz. Anau, mınau dedi. Sonmen Orıs'tan karuumen, akşasımen aldı da Batıs'pen soğustu. Altı ret soğustu, altı ret ağızın burnu. Kan josa boldı, tas talkan boldı. Mine, ekonomikası küredi. Sodan mine el bılık jalgasıp kele jatır. Al kazırgı Palestin son kamastı mına 20 belen jıldın aldında sonu jana tañdadı. Onun aldında onlar jana Palestin'de azat kılı uyumu degenmen turgan kezde kem degende beybitçilik edi. Adamlar ösüp edi, jansanı ösüp edi. Mine körmeysizder mi? Al sonun bärin tas talkan kılıp da soğus taştı. Zımırandı kaydan aldı? Kıtaydan aldı. Lankesterde askeri tärbiyeni kaydan körsöttü? İran'da jäne mınau Сириядагы Ресейдин аскерий базасында көрсөттү. Анау ушатын парапландарды Кытай берген. Анау жердин астындагы инди Кытай казып берген. Кытайдын мамандары алы сол газат усталып отур экен. Мисалы. Ал сол надан саясий саватсыз халык анау бир халыктын касиретинен, канынан, көз жасынан акча жасайтын алаяк тобурлардын курбаны болду. Şaması jetpeytin, äli jetpeytinge soğustu bastat, endi özleri kırılıp jatır. Tuğra osu okiga, mına Alatakiyalılardan ana kurup algan atalmış respublikalarında, sol Alatakiyalılardan jañağı jer dawlaytın osu küröstöründe. Al, oylaydı olar, oypa Europa, Amerika olardı koldap jatır dep. Koldaydı, koldaydı, akşa men koldaydı. Bırak 1 milyon armiya verdi mi? Zımıran verdi mi? Barıp sol ışın Kıtaymen soğusup yerini alıp verdi mi? Mesela memleket kurakoy obal boptu dep. Jok. Kürtler de batıs koldağına bir kasırdan astı. Bırak Kürdistan kurulgan jok. Kurulgan jok. Hangi meğayda jatır? Kez gelgen Kürdistan meselesi Türkpen bir halkaralık ımırağa kerek kezde Türkiye'nin özüne paydalanı için Kürt'tü kurbandık kaşala saladı. Keyde Türkiye'nin bir nersege köndürü için Kürt takırıbın kötürtüp koyadı. Kazırgı İran, kazırgı Kıtay, kazırgı Ors, Kamaslı paydalanıp otur. Kamaslı'nın sodırları budan akşı jasap otur. Kalkı kırılıp otur. Oy bay biz anandık kedin. Şaması jetpeytin skırılıp otur. Nadan kalık en sonunda kor boladı. Al, jañağı mınau Kazaklarda biz kutkarıp oturganda nege Kazaklardın meselesinde 30 yıldan beri tuu kötörüp aygaylaganı menen 30 kandasın kutkarılmagan bişaralarga kosuluga biz Kazaklarda nege tiyamız? Nege tiyamız? Sebebi olar jangan örtke Kazak örtönbesin dep turmuz. Ya biz olardı jek körmeymiz. Biz Kıtaydı jek körömüz. Kıtay kibetti kırıp jatır. Özünün, öz Kıtay Falun Gong'un 5 milyonun kırıp tastadı. Kıtay demokratlardı kırıp jatır. 89-cı yılı kötörülgen studentler de kırıp tastadı bürtünde 10 mıngın. Al sonu batıs, sol jılap eñiregen, mına Falun Gong'dördün şetelde jılap eñirep jürgenine 20 neşe jıl boldı. Batıs sonunda Falun Gong künde ötküzgen konferensiyaga, Falun Gong künde aşkan jıynalıska bola Kıtay'dı kulatıp berdi mi? Jok. Kulatıp bergen jok. Batıska kerek öz müttesi. Ar kanday memleket. Eşkanday kutkaruşu kuday emes Europa men Amerika. Olar adamdık kukuk turgusundan senin mına istegenin durus emes dep jazgıradı. Sen bılay istesen men sağan sanıksiya salamın dep özünçe kısadı. Odan artıkka baralmaydı. Ol sen üşün kan tögüp, sen üşün soğusup sağan memleket kurup bermeydi. Mine, ötkende Ukrayna-Resey soğusunda da nege bir jolda Ukrayna'ga bälenbay karudu bermeydi? Nege onun kengistigin korgaydın patriot uçtu bermey? Abden Ukrayna'nın kalasının bär kıyrağında bar patriot uç äwe kengistigin korgaydın keşendi berdi dedim. Mine, onu obrazlıp turup aittim. Zelenski jılap eñirep kelgende äreñ berdi Amerika'ga. Nege F-16'nı äli bermey otur?
F-16'nı жүргүзөтүн учкучтар Америкада энди келип тарбияленип жатыр. Сонун анау жылдын башында берсе ошо кезде канчама 100 миңдаган адам аман калатын эди. Саясий тактика деген нерсе бар. Көмөктөшпөй демес, көмөктөшөдү. Бирок кашан? Неге биздин Оспан Батыр көмөксүз калды эң соңунда? Тактика, тактика. Сондуктан мына казак, мына лагманчылар, мына ала такыялардын чакырган жыйынына барып, өзүнчө Лондон көрдүм, Германияны көрдүм, Токиога барып, жыйынга барып, осы дүйнөнү кыйратып келдим деп дамбалы жыртылганча талтаңдап жүргөндөр. Сендер казактын басын өргө каратайын деген адам эмессиңдер. Мына Кыдыралы Ораз, Ербол Дәүлетбек, Кайрат Байтолла, тагы башка мына лагманчылар, уйгурлардын лагманы үчүн казактын улуттук мүддөсүн сататындар. Одан кийин мына ким? Сайрагул Саутбай. Солар бир казакты алды мен түрмөдөн чыгарып куткарып далилдеп, содан кийин казактын өкүлү болуп, сол казактын атынан уйгурлардын жыйналыстарына катышсынчы. Мен уйгур халкына каршы эмесмин. Олар көргөн коорлук өтө ауыр. Олар экинчи дүйнө согуштагы еврейлер кырылган сыяктуу кырылып жатты. Кытайдын оларга жасаган зулумдугу шегинен чыкты. Геноцидтик деңгээге барды. Бирок эң бастысы халыкты аман алып калуу го. Халыкты аман алып калуу. Азыр олардын жагы 20-30 өкмөтү бар. Бәленбай жүзба Бәленбайынын уюму бар. Онун Бәленбай Кытай үчүн жумуш иштейт. Түгөнбай өтүрүк улутчул болбап шын мәнде Кытайга иштейт. Бытчыт бирин кимдин ким экенин билүүгө болмойт. Ал бирок казактар биз натыйжалуу жумуш иштеп өз халкыбызды куткарып жатırбыз. Биз Кытайдын зулумдугуна каршыбыз. Бирок казактын басын боккат шанчып кеткендерге тагы каршыбыз. Казакты отка итеретиндерге тагы каршыбыз. Биз жарыяладык. Кытай бүгүн казакты коя берсе, накак камалын токтотса, эртең тауга чыгып кой багып кетүүгө дайынбыз деди. Биз ошо устанымдан таймайбыз. Кытай бүгүн казакты коя берсе болду, биз тауга чыгып кой багып жүрө беребиз. Ол Кытай менен алысатын, согушатын орой эмес мынау. Камас чамасына карамай Кытай берген бир 5-6 миң зымыранды алды да Израилге атты. Ал не болду мине? Бүкүл Газанын бүтүн кырпышы калмай тасталкан болуп жатыр. Сол сыяктуу әңгіме казактар. Биз казыр казакты куткардык па? Казактар кеп жатыр ма? Мине? Күйөө камалып калган әйелдер күйөөн мен кавышып жатыр. Әйел камалып калган Жеңис Сарканын әйели кеп кавышып жатыр. Алтынайдын күйөө келип кавышып жатыр. Абирдин 7 жыл көрмөгөн кызы келди. Кужатсыз. Бир бет кужаты жок. Тепте ондай адам Кытайда жок. Билмедик десе Кытай айта алатындай. Сону әкелдик. Эмне кайдан әкелдик? Бирден Американын акпаратына чыгарабыз. Бирден мине осындай болуп жатыр. Далил менен фактысы менен жарыялайбыз. Бирден Кытай чарасыз амалынын жогунан жиберип жатыр. Абирдин кызын өздөрү жеткизип берди ой Алматыга. Мине шулаттык кой. Канчама YouTube'те Радио Фришиде, башка медиада күрөштүн тактикасы, биздин осы күрөш тактикабыз жемисин берип, натыйжасын көрсөтүп, адамдар рахметин айтып, биз натыйжасын көрүп, элдин алгысын алып отурмуз. Биз казган жерден алтын чыгып жатыр. Ал неге таста чыкпаган элдин касына барып бирге казайык дейбиз? Эгер олардын истеген исинен халкына пайда болуп, олардын истеген исинен адамдар 100 миңда биз куткаргандай куткарып оларды өз адамдар. Сөйтсе шауып отурып солардын касына барып, мен де президенттин 4-тен 1 болмаса да 5-тен 1 болайынчы. Маган да бир эсик карайтып мансап бериңдерчи деп шауып барууга болмас беди? Шауып барат мен. Казактын мүддөсү үчүн ажеткана жугууга дайынмын. Казактын мүддөсү үчүн мен кой багууга дайынмын. Бирок бирөөлөр арзан атак үчүн президент болот. Арзан атак үчүн Лондончу, арзан атак үчүн чет элге барыш. Ким казак үчүн иштеп жүр? Ойлайык казагым. Саясат деген кателешүүдү көтөрмөйтүн сала. Бул көзгө ота жасагандан, жүрөккө ота жасагандан арман өтө күрдөлүү кыйын сала. Саясат менен араласуу үчүн эң биринчи адамда адал жүрөк болуу керек. Акты ак, караны кара дейтин
Akıkı iman bolu gerek. Şın, yani bir kudayga berilgen nağız takvadarlık gerek. Şın şıldık gerek. Ekinci, bilim gerek. Bilimin bolmasa, topas bolsan, şala bolsan, ol onda bitken yerin sol. Şünçü nəpsini tiya bilu gerek. Kanday nəpsi? Akşa, baylıktın nəpsisi. Әйелдің, сұлу әйелдің, жас қыздың нәпсісі, яғни төсектің нәпсісі. Үшіншісі жалған атақ абыройдың нәпсісі. Егер саясатта жүрген адам төсек нәпсісінен өзін тия алмаса, жалған атақ абырой және ақша байлықтың нәпсісінен өзін тия алмаса, онда ол қуыршаққа маймылға айналады. Кез келген уақытта ол kıskası kuruşak maymıl bol arın ujdanını satadı. Hakikattan dayadı. Şimdi karanlar. Sayasatta jürgen adam o bilimdi bolu gerek dedik. Büzürdegi jañağı jürekti iman hakikat bolu gerek degen sözler ol endi ol Kuday berse boladı, bermese bolmaydı. Al nəpsiden tiyilu degende de Kuday oğan sol nəpsiden tiyilatın jürekti berse boladı, bermese bolmaydı. Yarine adamın özünün umtulusu, sosun sol umtulusuna jaray Kudaydın beru bermeu boladı. Endi al bilim degen nərse, körögendik degen nərse, durus jol tañdau degen nərse, endi ol adamın tike özüne qatısty nərse. Adamın özüne qatısty nərse. Bilimsizlerdin sayasatta jürüwi ol özü gana emes. Ұлтына қасыр еді. Біздің қазіргі Қазақстанда өңкөй топас білімсіздердің билікте отыруы ұлтымыздың қасыр еді. Және өңкөй төсекке бопсаланған, ақшаға бопсаланған, атаққа бопсаланғандардың билікте отыруы Назарбаевтың осындай жүйені жасақтап келуі, қазіргі жүйенің сол Назарбаев жасақтаған жүйе болып әлі тұруы біздің қасыр еді. Енді осыдан барып әңгім айтамыз. Мына адамдар қазір титтей бір мүдде үшін шетелге шығу үшін Еуропа Шенгеннің визасын алу үшін Америкаға барып қандай да бір жиналысқа қатысу үшін ұшаққа отырып бір қонақ үйде жатып бір жерде халау мәлау деп сөйлеп бір екі сайтта медиада аты шығу үшін ұлттық мүддені тәркі қып отыр. Ойлаш, соншалық бір арзан нәрсеге соны біз істей алмас бедік. Сол президент бізге бол дегенде болмадық қой. Республиканың бір қорын басқар дегенде болмадық. Түркияға бардық. 61 деген ұйымы хабарласты. Ойбай жағақ тең төраға бол. Бас тарттық. Америкаға келдік. Ойбай бірлесіп жұмыс жасайық. Ақша жетеді, атақ жетеді. Жоқ, бас тарттық. Неге? Қара қазақтың қамшын. Қазақтың қамшын ондай арзан атағыңнан да бас тарттық. Ондай ақшаңнан да бас тарттық. Міне. Қазақтың қамышын ондай бүгін мында ертең анда ұшып жүретін. Былай қарасаң сондай бір салтанатты әлем-жәлем өмірден одан да бас тарттық. Неге? Қазақтың қамышын. Неге? Қайтсем қазаққа пайдалы болады, қайтсем қазаққа зиян болады. Оны біз біліп тұрмыз. Алла несіп қылған білімімізбен, көзімізбен көріп отырмыз. Және біз ісімізбен қолымызды отқа тығып тұрып, біз қазақты құтқардық. Басымызды қауіпке тігіп тұрып құтқардық. Түрменің де дәмін көрдік, жаланы да көрдік, бәлені де көрдік. Өзіміз емес, отбасымыз, айнала, туыс, туғанымыз, тіпті марқұм болып кеткен әке шешемізге дейін қаралап жалалады. Бұл Қытайдың иттері, мына биліктің жалдамалы жалақорлары. Бәріне төздік. Жиған байлығымызды тартып алды. Банктегі ақшамызды тартып алды. Көлігімізге дейін санкция салып тастады. Осының бәрінен бас тартып кім үшін жүрміз? Мәнсеп бермеді ме? Берді ғой. Соттың өзінде айтты. Соттың өзінде жариялап тастадым мен. Маған қаншама мәнсеп үшін? Депті де әуелі сен молда бол дедім. Мен айттым мұпти қылыңдар дедім. Қордың бастығы бол деді. Төрт тоқал астана, төрт тоқал Алматы, төрт джип, төрт коттедж. Қанша?
Milyonlarda ayına kolundan öt göresin dedi. Milyon dolarlarda kolundan öt göresin. Bastardı. Nege? Nege? Azgantay ömür koy ey. Mängilik Allah'ın altında barganda ne betinde aytasın ey. Azgantay ömürde, azgantay bir tiyin teben akşağa, azgantay bir bugün bar, erten jok, jalgan köbük atakka. Soğan bola arıngdı satsan, akikatı satsan. Onda ne bolganın, kim bolganın onu? Sonduktan mine jerde köp adamdar oylaydı. Sayasatka ekinin biri kire beretti. Sayasatka kirgenin bari, misal ne bir aram jür, ne bir şaytan jür, kiyimdi şaytan jür, ne bir iblistin balası jür bu jerde. Bırak şınayı ulti üşin eñbek etemin degen adam da jogar kuş kasiyet bolu kerek. Assalamu aleyküm, iyi jaksılar. Mına endi Kazakka isteken sunduk jağday bolup tur koy. Mına Çıgıs Türkistan dep atalmış mına Uygurlardın bozkun hükümeti kurduk degeni bul nağız Kazaklarga jasagan kıyanatı bolup tur. Ütkünü bunu bular өтө узундан жоспарлаган әри сондай тапшырма бар да буларга. Биздин осы нагыз ата жүрттүн 2017-ден баштап жумуш баштап 2018-2019-да кедейин өтө катты кыян кескі Кытайга деген шабуул деген күнөн күнгө артылып Кытай түнчүгүп жөргөгүндө жатып. Не истерин билбей жан таппай босатып лагерлерден чыгарганда осы қазақтың ішінен тағы да осы Шығыс Түркістандағы 5 миллион қазақтың мүддесін ойлаған азаматтардың арасына да іріктік салды. Бұны ұйғырлардың істеп отырғандығы анық. Мына уақыт әр нәрсені белгілеп отырады ғой. Уақыт көрсетеді. Мысалы Ербол Дәулетбек бірінші Қыдырәлі бөлінді. Одан Ербол Дәулетбек шықты, Қайрат Байтолла екеу. Ербол Дәулетбектің өте бұл ұйғырлармен тығыз байланысты екенін жаңағы шетелге лагерде жатқан куәгерлерді апару сылтау болды да, бұл ар жағынан ұйғырлармен тығыз байланысты екенін белгілі. Өйткені осы Қазақстанның Түркиядағы, Кыргызстандагы, Өзбекстандагы кай жерде уйгурлары бар, сол уйгурлардын башчысы болгон ары Түркияда өздөрүнүн уюму бар, өзү Казакстанда турат. Сол адам менен катты тыгыз байланышта ал адамдын үйүнө келип кетип, алар чакырып, жаңагы алардын жолуна берилген акчалары кедейин, солардын жолуна дейин берилген акчалары кедейин, анан соң мына секеңе қарсы қойған олар сөйлеткен сол ұйғырларды жаңағы жазбашасында жазып қазақшаға аударып солар сөйтіп салып, өйткені жаңағы шетелге барғандағы солардың жолын жаңағы лагерь куәгерлеріне берілген қаржы өте қомақты қаржы деп естідім мен. Бірақ нақтылы қанша екенін білмеймін. Телефонда сөйлескенде бұлардың сөзін естіген мен, қомақтырақ шығып 10 мың доллардың үсті 20 мың доллар ма сол мөлшері болуы мүмкін. Екі қағаз деп сөйтіп қалды. Сонда ол шетелге қалайда болмасын доллармен істейді. Кейін естісем пәлен доллар беріпті деп әлгі Ерболдар барып келген кезде естігем. Сол кезде Ерболдың өзі де 20 мың доллар беріпті деп. Енді мынау осы жақында мына Қайрат Байтолла мына Жапонияға ма бір жерге барды ғой, Токиоға барды ма? Ол Қайрат Байтолланы да білеміз. Жаңағы ұйғырлармен қатты тығыз байланысты. Бұл адамда ол өзінің қалтасынан ақша шығарып жүретін адам емес қой, әдетте білеміз ғой, біз қанша жыл бірге жүрдік. Таксиге отырса да қалтасына 500 теңге салмайтын адамдар. Кімнің кім екені бес қолымыз қалай солай түсініп кеттік қой.
Осы ата жұрттың маңайында жүргендердің бәрін. Кез келген адам қоғамнан тыс шет қалып жалғыз өмір сүре алмайды. Бұл қоғамдық ғылымның түйіндеген шындығы, аксиома. Сондықтан Сайрагүл Сауытбайқызы Швейцарияға барған соң дүниеден базы кешіп, көзін жұмып, құлағын бітеп, ештеңеден бейхабар жатпағаны анық. Оған соңғы кездегі естіген жаңалықтар куә болуда. Сайрагүл қазақ ұлтының шетелде жүрген қарапайым бір мүшесі ретінде қоғамдық жұмыстарға араласу барысында төмендегідей қателіктерді өткізді деп қараймын. Біріншіден Сайрагүл әлеуметтік желі арқылы қазақ қоғамымен араласуын азайтты, тіпті тоқтатты. Соның нәтижесінде қазақ қоғамының бүгінгі күндегі өзекті мәселелерінің не екенінен, қазақ халқының қорғауға тиісті мүдделерінен бейхабар болды. Немесе бізде де бұл түйеде менің жүгім жоқ деген ұстаныммен басқа мақсатқа, басқа бағытқа бет бұрғаны байқалады. Себебі өз басым әлеуметтік желі арқылы Сайрагүлмен сөйлестім, жазған пікірлерін оқыдым, Сайрагүл айтты, Сайрагүл бүйтті деген еш хабар естіп көрмеппін. Екіншіден, Сайрагүл қазақ қоғамымен байланысын білместіктен немесе саналы түрде үзгендіктен қазақ халқының бүгінгі ерік-жігерін қолдау, қазақ қоғамындағы белсенділермен тағдырлас болып, иықтасып ұлтымыздың бүгіні мен болашағы үшін қатар еңбектену, үн қосу, бірге күресу, атсалысу ыңғайы байқалмады. Кемінде өз басым Сайрагүлден сондай бір ыңғайды байқамадым. Тіпті оны әлеуметтік желіден бір ретте көрмеппін. Үшіншіден, интернет дамыған әлеуметтік желілердің сан түрі тұтас адамзатты өзінің платформасына қосып бір-бірімен байланыстырып үлгірген тұтас әлем алақандай анық әрі жақын болып қалған бүгінгі күнде географиялық арақашықтықтың алыс болуы араласамын, өзара қарым-қатынаста боламын деген адамға еш кедергі бола алмайды. Еуропаның бір қаласында тұрсың ба, Америкада тұрсың ба, жоқ Алматыда тұрсың ба, еш айырмашылығы жоқ. Ниет болса болғаны арақашықтықтың алыстығына қарамастан әлеуметтік желіде бір үйдің ішінде отырғандай халықпен бірге бола бересің. Міне осыдан Сайрагүлдің жан дүниесі ниеті шынымен қазақ халқынан, қазақ қоғамынан алыстап кеткен сияқты деген ой келеді. Төртіншіден, Сайрагүл Сауытбайдың Қазақстандағы қоғам белсенділерімен, саясаткерлермен, ұлт жанды мемлекетшіл азаматтармен араласпай өзара пікір алмасып, ақылдасып, талқыға салмай, ұйғыр ұлтының шетелдегі белсенділері құрған бір босқын үкіметінің вице-президенті болуға келісім бере салуы оның бұл қадамға өз ұлты үшін емес, жеке бас қамы үшін. Немесе басқа ұлт, басқа ел қамы үшін барғанын көрсетеді. Ұлт үшін жасалған шешім ұлттың санасымен, ерік жігерімен, мақсат арманымен өзара үндесіп, тағдырлас болып жатуға тиіс еді. Құрметті қандастар, мен кешегі Сайрагүл Сауытбайқызының осы ұйғырдың босқын үкіметіне орынбасар президент болып сайланған жөнінде кеше біраз пікірімді айтқан, бүгін сол пікіріме қосымша тағы біраз ойларымды айта кетейін. Ұйғырлар осы бұрыннан бері Шығыс Түркістан шулағалы пәленба жыл болды. Ол өздерінің территориясында осындай мемлекет құрамыз деп онда көрсетіп жатыр. Қазақтардан негізі мынау біздің жеріміз, ой мынау үш аймақ қазақтың тарихи жері ғой, ол біздің жеріміз деген сияқты қарсылық пікірлерді көп естімейміз, қазақтардан көп айтпаймыз айқайлап. Себебі бұл жерде бір мәселе бар. Себебі ол бізде мына ар ұят деген нәрсе болады. Мысалы, ол іске аспаған нәрсе әлгінге шейін, мысалы, пыспаған шелпекке таласқан сияқты болады да жерде. Қолға тимеген нәрсеге таласу деген енді ұят нәрсе. Сондықтан көбінесе қазақтар үнін шығармайды бұл мәселеде. Ал енді көбінесе осы халықаралық адам құқықтарын қорғайтын ұйымдар шетелдегі солар осы Шинжан мәселесіне келгенде көбінесе ұйғыр мәселесі деп айтады. Қазақ немесе басқа ұлттарды көп қоспайды. Бұл адам мен ойлаймын ол сол ұйымдардың өзінде бір кейбір адамдар ойлайды ғой, ар жағында үлкен арамзал жатыр деп. Мен ондай ойламаймын. Себебі ол қажетке қарай солай болып тұр да. Өйткені ол бір ұлт болған жағдайда, бір ұлттың мәселесі болған жағдайда ол ана иненің басы үшкір болады да. Үшкір болған сайын ол сұққан жеріне жақсы кіреді. Ал енді оған қазақ қосылса, қырғыз қосылса, татар қосылса, басқа ұлттар қосылған сайын ол иненің ұшы модықтала береді. Ол қалаған орнына кірмейді. Мен сол мақсатта мен ойлап отырмын, осы басқа ұлттарды ол көбінесе алып тастап ұйғырды негіз етіп айтады. Шын мәнінде де геноцидқа ең көп ұшырап жатқан ұйғыр халқы ғой.
Енді оны да түсінуге болады. Оған да көп арыз пікір айтпаймыз. Ұйғыр деп жаза берсін, ұйғыр деп айта берсін. Ал енді мына мемлекет құруға келген кезде, мемлекет құрып кәдімгідей бір үкімет жасақтауға келген кезде, ол енді баланың ойыны емес қой. Ол деген кәдімгідей тарихи құжат ретінде сол өз үкімет, сол үкіметтің ішінде де болсын, қандай болмасын, ол бір ел болғаннан кейін өзінің басшылық мүшелері сол жүйенің сол тағайындалады, одан кейін оның территориясы кәдімгідей сызылады, мемлекеттік ұраны гербі деген сияқтылардың бәрі тұрақталады, кәдімгі мөр басылып, ол кәдімгі тарихи құжат ретінде дайындалады. Сондықтан ол баланың ойыны емес. Ал мұндай кезде егер қазаққа қатысы бар болатын жағдай болса, біз үнді шығармай, үндемей отыруға болмайды. Пыспаған шелпек деп отыруға келмей қалады бұндай жағдайда. Себебі бұл құжаттарды кейін, мысалы, ұйғыр үкіметі алып шығып, басқа бір екінші үкіметке, Еуропа, Америка үкіметтеріне көрсетеді ғой, мінеміз осындай тарихта осындай мемлекет болған, міне осыны қайтадан қалпына келтіріп, осындай тәуелсіздік алу мақсатында өсіп жатырмыз деп. Сол кезде мысалы ана құжаттарды көрсе, айтады ғой, ол тарихи мемлекетті білеміз, оның ішінде мысалы қазақтың үлесі де өте көп болған, басшылық мүшесінің ішінде қазақтар болған, әскерлерінің де көп мөлшері соғысқан қазақтар болған. Ал енді мына сен әкелген құжаттарының ішінде қазақтар жоқ қой. Қазақтар мойындамайды ғой мына сенің территорияңды деген кезде, мысалы, ол сол кезде барып, міне бізде бар. Міне біздің осы мемлекет құрған кезде біздің орынбасар президентіміз қазақ деп сол кезде алып шығады да оны. Сол кезде ол бұның мәні, Сайрагүлдің қатысқан мәні өзгереді. Ол Сайрагүл қаласын, қаламасын, өзінің ойы болсын, біз қалайық, қаламайық, өзіміздің ойымыз болсын, иә, қандай болмасын, ол қазаққа уәкілдік етіп кететін мүмкіндік шығады жүрді. Қазақ пен ұйғыр бірігіп, міне осы мемлекетті құрайын деп жатыр. Осы территорияны қазақтар да мойындап жатыр. Мынау Шығыс Түркістан территориясы ретінде деген сияқты мәселе кетеді. Міне ол ең маңызды жері осы жерінде. Ал енді оны түсінбей отырып болашақта қазаққа келетін зиянын соны түсінбей отырып, ондай орынға барып, ондай істерге қазақтың араласуы, ол қалай ақымақтық деп айтуға болады да. Ол ұлт үшін ешқандай да ойлаған жоқ. Сондықтан ондай адамдарды біз бұл ұлттың уәкілі деп бізде қабылдамауымыз керек. Әу бастан ақ соның шекарасын айқындап, қоятын орнына қойып тастауымыз керек.